Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен дүкендегідей болып шығатын осындай дәмді, жұп-жұмсақ медовый пряники әзірлейміз. Алдымен електен өткізілген ұнға бөлме температурасындағы жұмсақ сары майды салып, осылай крошки дайындаймыз. Мен мұнда 2 порция жасап жатырмын. Төменде описаниядағы 1 порцияның рецебін қалдыратын боламын. Кейін жұмыртқа, қант, қопсытқыш, яғни разрыхлитель, шым-шым тұз қосамыз. Содан соң бал қосып, қамыр илейміз. Кейін дайын болған қамырды жарты сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Кейін жарты сағаттан соң осылай кішкене бөліктен алып, шарик жасап, противенге пергамент қағазын төсеп, осылай ішінен кішкене басып, арасын алшақтау етіп орналастырып, қызып тұрған 180 градус пеште беті қызарғанша пісіреміз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Сіздермен болған салтанат. Видеоны лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.